Қайырлы күн. ТТК Қырғай арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Ақжолдықтар елдегі қауіпті індетпен күрес ахуалы нашарлап бара жатқанын айтады. Партияның парламенттегі фракциясы үкімет басшысына депутаттық сауал жолдап, коронавирус жұқтырғандардың көбеюіне байланысты ұлттық деңгейде қосымша карантиндік шаралар енгізуді ұсынды. Мәжіліс депутаты Меруерт Қазбекова денсаулық сақтау министрлігі мен әкімдіктердің коронавирусқа қарсы күресі бюджеттен қыруар қаржы бөлінгеніне қарамастан, жергілікті деңгейде іске аспай жатқанын айтады. Қауіпті індет мәжіліске де жеткенде. Өткен аптада Бекболат Тілеухановта коронавирус анықталып ауруханаға түскен болса, онлайн жалпы отырыс палата төрағасы Нұрлан Нығматулинсіз өтті. Спикер тапсырған тестте коронавирус анықталды. Парламент мәжілісінің бүгінгі онлайн отырысы төрағасыз өтті. Спикер Нұрлан Нығматулиннен коронавирус анықталды, бірақ ауру белгілері жоқ. Төраға өзін-өзі оқшаулап қашықтан жұмыс істеуге көшті. Өздеріңізге мәлім, 22 маусымда Қазақстан парламенті палаталарының бірлескен отырысын өткізу жоспарланғанды. Ал Нығматулинсіз өткен жалпы отырыста ақжолдықтар елде қауіпті індеттің қарқындап бара жатқанын айтып, денсаулық сақтау министрлігі мен әкімдердің жұмысын сынға алды. Депутат Қазбекова коронавирусқа қарсы күреске бюджет миллиардтар бөлінгенімен құзырлы органдар жеткілікті деңгейде жұмысын атқара алмай отыр деді. Заверение Минздрава о том, что все в среднем по стране. Халық денсаулық сақтау министрлігінің емханаларда төсек орын мен қорғаныш киімдері жеткілікті дегеніне сенбейді. Өйткені шенеуніктер статистикаға сүйенеді, ал адамдар сол проблемалармен бетпе-бет келіп отыр. Азаматтар коронавирус тестілерінің тапшылығына шағымдануда. Тіпті Нұр-Сұлтан қаласының өзінде тест тапсыру үшін кем дегенде 2 күн бұрын кезекке тұру керек. Анализ нәтижесі уақытында берілмейді. Кезек мәселесі Алматы, Шымкент, Павлодар, Шығыс Қазақстан облысы мен Түркістан өңірлерінде де тіркеліп отыр. Елде төтенше жағдай режимі алынып тасталысымен адамдар арқаны кенге салып, карантин талаптарын сақтамай кетті. Көптеген қалаларда ауруханаларда орын тапшы болып жатыр. Осыған байланысты Ақжол фракциясы үкіметтен ауру белгілері бар адамдарды ауруханаға жатқызу бойынша шұғыл шаралар қабылдауды талап етті. Тіпті қажет болса шалғай ауылдардың тұрғындарын тестілеу үшін және ауруларды бос емханаларға эвакуациялау үшін санитарлық пойыз ұйымдастыру керек деді. Яғни ұлттық деңгейде қосымша карантин шараларын енгізуді ұсынды. Эти тенденции показывают, что организация противодействия коронавируса... Халықты тестілермен қамтамасыз ету қажет. Соның ішінде тұрмысы төмен азаматтарды тесттен тегін өткізген жөн. Ұлттық деңгейде қосымша карантиндік шаралар енгізу мүмкіндігін қарастыруыңызды сұраймыз. Соңғы деректер бойынша Қазақстанда 15,5 мыңнан астам адам коронавирус жұқтырды, оның 9600-ден астамы жазылып шықты. Өкінішке орай індеттен көз жұмғандар саны 88-ге жетті. Еске сала кетейік, еліміздің бас дәрігері Елжан Біртановтан қауіпті індет табылып ауруханаға түскенді. Бірқатар парламент депутаттарынан да бұл вирус анықталды. Павлодар облыс әкімінің орынбасары Асхат Ораловтан да коронавирус анықталғаны мәлім. Теміртау қаласының әкімі Ғалым Әшімов болса бұл дерттен жазылып шықты. Ал үкімет басшысы Асқар Мамин бастаған білім, ауыл шаруашылық, экология министрлері мен Жамбыл облысының әкімі де оқшауланды. Олардан тест теріс нәтиже көрсетті. Бұл лауазымды тұлғалар Біртановпен бірге Жамбылда іссапарда болған еді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Еліміздің бас қаласы Нұр-Сұлтанда эпидемиологиялық ахуал нашарлады. Қазақстанда коронавирус жұқтырғандардың жалпы саны 15,5 мыңнан асса, Елордада инфекция жұқтырудың 2951 дерегі тіркелген. Бұл жайында Нұр-Сұлтан қаласының қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Сәуле Қисықова онлайн брифингте хабарлады. Ел астанасында қауіпті індеттің таралуы үдеп барады. Дәрігерлер қалада эпидемиологиялық ахуал нашарлады деп дабыл қағуда. Ковид жұқтырғандар саны күн сайын жүздеген адамды құрап отыр. Қала ауруханалары науқастарға лық толы. Нұрсұлтандықтарға карантин талабын сақтап, көпшілік жиналған жерлерге бармау күн сайын ескертіледі. Дегенмен отбасылық жиын тойлар астары өткізілуде. Індет жұқтырғандар саны болжанғаннан әлдеқайда асып кетті. Ел медицинасы бұл ауыртпашылықты көтере алмай жатыр. Дәрігерлердің өзі жұқтырып науқастарды емдейтін маман жетпеуде. Соңғы 3 күнде күн сайын орта есеппен 150-ден астам коронавирус инфекциясы ауруы тіркелуде. Олардың 50% індеттің белгілері жоқ түрімен ауыратындар. Бірінші, өткен тәулік ішінде жедел жәрдем шақыру саны 3,5 мыңнан есе артып, 3700-ге жетті. 2 мыңнан астам соғылған қоңырауға
қызмет көрсетіліп, 2 есе артты. Қисықова қадым шахарда 20-дан аса вирусолог коронавирус жұқтырғанын айтады. Елордада коронавирус анықтауға арналған тест пен жасанды тыныс алдыру аппараттарын сатып алуда. Себебі науқастар саны артқан сайын тест те тапшы болып отыр. Ақылы ПТР тесттер 10 мың теңгеден болса, қазір оның құны 15 мың теңгеге жетті. Ал тест тапсыруға кезекте тұрғандар саны ұзын сонар. Дәрігерлер себепсіз тест тапсырудың қажеті жоқ дейді. Тағда айтамын, отбасында дүрбеленің туғызбай, зерт каналы қызметке ауыртпалық түсірмей, ешқандай себепсіз тестлердің қажеті жоқ. Сіз тек дәрігерлердің барлық ұсыныстарын орындауыңыз керек. Үшінші, бүгінгі таңертен жұқпалы және уақытша ауруханаларда адамдар саны 1711 адам құрады. Бұл орын сыйымдылығының 90%. Оның ішінде 80 адам реанимация бөлімінде, ал өкпе жасандығын желдету қосылған адамдар 4 есе артты. Елордада коронавирус жұқтырғандардың жалпы саны 3000-ға жуық болса, оның 2025-і дертінен айығып шықты. 15 адам қайтыс болды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Батыс Қазақстан облысында эпидемиологиялық ахуал тұрақты емес. Бұл туралы бас санитардың орынбасары айтты. Бір тәулікте облыс бойынша 21 адамнан COVID-19 дерті анықталған. Бұл әлі де болса қауіпсіздік шараларын ұстану керек дегенді білдірсе керек. Ал ел не дейді? Бірі сенсе, бірі сенбейді. Біздің арнаның тілшілері арнайы мамандармен сұхбаттасып айтты. Мамандардың пікіріне құлақ түрейік. Бүгінгі күнге дейін Батыс Қазақстан облысы бойынша 1012 адам COVID-19 вирусын жұқтырған. Олардың ішінде 620 адам емделіп шыққан. Ең өкініштісі олардың қатарында балалар да бар. 14 жасқа толмаған 49 бала коронавируспен ауырған. Жалпы облысымыздағы эпидемиология ахуалымыз әлдеқайда тұрақсыз деп айтуға болады. Өткен тәулікте бізде жаңа 21 жағдай тіркелген болатын коронавирус жұқпасының. Жалпы осы бүгінгі күнге тіркелгені 1012 жағдай. Тіркеліп отыр. Қазіргі таңда енді алаңдататын жайт, егер де бұрын біздер осы сырттан әкелінген болып есептелетін болса көп бөлігі, қазіргі таңда 60%-ымыз бұл бүгін қарым-қатынаста болған азаматтарымыз. Бұл вирус бұрынғыдан өзгерек. Я, расымен басында вирустың екпіні қатты болған болса, қазір ол екпін бәсеңдепті. Яғни вирустың күші төмендеп келеді дейді дәрігерлер. Бірақ бұл деген жайбарақат арқаны кеңге салып жүруге болады дегенді білдірмейді. Тазалықты мұқият сақтау ұсынылады. Себебі әлсіз болса да вирус әлі бар. На сегодня ситуация по коронавирусу. Батыс Қазақстан облысы бойынша коронавирус жұқтырғандар саны күн санап артып барады. Өкінішке орай қазір жағдай тұрақты емес. Коронавируспен тіркелгендер саны көбейіп барады. Соның ішінде симптомсыз аурулар саны көбеюде. Адам өзі ауырғанын байқамайды, дене қызуы көтерілмейді, сондықтан емін еркін жүре береді. Біз оларды контакт линк ретінде тексеру барысында анықтаймыз. Олар көп жағдайда үйде емделеді. Бұл жағдай өте қауіпті. Бүгінде облыс бойынша COVID-19 анықтау үшін тест жүргізілетін бірнеше орын бар. Бірақ солардың ішінде ең бас орталық ол ұлттық сараптама орталығының Батыс Қазақстан облыстық филиалы. Оралдағы филиалда күніне 500-600 адамға тест жасалады. Жалпы бүгінге дейін 25 мыңға жуық тест сатып алынған. Тесттер негізінен Қытайдан, Ресейден әкелінеді екен. Өкінішке орай COVID-19 диагнозы қазір жиі расталып отыр. COVID-пен күреске жедел жәрдем бекеті де сақадай сай. Күніне 800-ге жуық қоңырау қабылданады бұл жерде. Егер дәрігер шақырушы дене қызуына жөтелге шағымданса, онда арнайы киім киіп, санитарлық нормаларға сәйкес қызмет көрсетіледі дейді мамандар. Ел ішінде коронавирус індеті таралғаннан бері біздің халықтың арасында мәні кеткен мәтелдер, мағынасы жойылған мақалдар пайда болды. Соның бірі ет етке, сорпа бетке деуші едік біз бұрын. Ал қазіргі адамдар ет етке, маска бетке деп жүр. Біз бұрында досы көпті жау алмайды деп айтатын болса, қазіргі адамдар маскасы көпті вирус алмайды деп жүр. Одан қалса, 30 күн онлайн, 40 күн карантин дегенді де ойлап тапты. Бұлар әрине әзіл қалжын, бірақ дегенмен де қазіргі таңдағы облыстағы жағдай әзілдеуге, қалжындауға болмайды. Өкінішке орай халықтың арасында алып қашпа әңгіме басылмай тұр. Біз қала тұрғындарына микрофон ұсындық. Елді қалай енді? Карантин. Коронавирус есть какой? Верите? Нету. Коронавирус нету. Пока жақсымыз. У нас тоже есть дети, мы тоже хотим одеться, мы тоже хотим пойти прогуляться. Просто сами понимаете, на улице сейчас душно, в автобусе тоже душно. Маска у нас вот все с собой.
Жанат Кушкенбай, Мируа Джаапаров, Рустам Жумашев, ТТК РК Челернаса. Облыстық жұқпалы аурулар ауруханасының директоры Надия Ахметова өз еркімен жұмыстан кетті. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Болатбек Каюпов мәлімдеді. Бас дәрігердің берген ақпаратына сенсек, инфекционист осыдан бір ай бұрын жұмыстан кету туралы өтініш жазыпты. Облыста коронавирус инфекциясын жұқтырған науқастардың жалпы саны 1012. 16 маусымдағы статистика сенсек, тағы 21 адам вирус жұқтырған. 612 адам аурудан айығып шыққан. Облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына бірнеше жылдан бері басшылық еткен Надия Ахметованың өз еркімен бұл қызметтен бас тартуы себепті, бүгінде оның орнына денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Ерлан Мұқанов уақытша тартылған. Месяц назад она подходила. Бір ай өз еркімен жұмыстан кетем деген соң өтінішін қанағаттандырдық. Қызметіңді жалғастыр деген едік, алайда бір апта бұрын тағы да жұмыстан кеткісі келетінін мәлімдеді. Қызмет барысында ешқандай келіспеушілік орын алған жоқ. Қазір эпидемиологиялық ахуал өте тұрақсыз. COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны күн сайын артуда. Бүгінде облыстық жұқпалы аурулар ауруханасынан бөлек қалалық көпбейінді ауруханада арнайы орындар дайындалыпты. Жұқпалы аурулар ауруханасының бұрынғы директоры Надия Ахметова алдағы уақытта емдеу ісіне қайта оралатынын мәлімдеді. Мен емдеу ісінде басшылықпен ортақ шешімге келе алмадым. Сол себепті бұл қызметтен өз еркіммен бас тарттым. Медицина саласына уақыт өткен соң оралам деген жоспарым бар. Әзірше тынығып денсаулығымды қалпына келтіруім қажет. Естеріңізге сала кетеміз, медицина саласында біліктілігі мол Надия Ахметова көп жылдар бойы аурухана қабырғасында атқарылған жұмысқа жетекшілік етіп келді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында күннің ысуына байланысты құрғақ шөптің өртенуі көбейіп кетті. Өткен демалыс күндері Қаратөбе, Сырым, Тасқала және Қасталов аудандарында 1800-ден астам гектар жерді шарпыған құрғақ шөп жануының 4 дерегі тіркелген. Қазгидрометтің Батыс Қазақстан облысы филиалының ескертуіне сәйкес, облыс аумағында 13 маусымнан бастап 4 және 5 дәрежелі өрт қаупі жарияланды. Толығырақ алдағы бейнеқатарда. 13 маусым күні Қаратөбе ауданында 765 гектар алқапты құрғақ шөп өртенді. Табиғи өртті сөндіруге төтенше жағдайлар департаментіне және ерікті өрт сөндіру құрылымдарының күш құралдары жұмылдырылды. Сондай-ақ сол күні Сырым ауданы Аралтөбе ауылдық округінде бірнеше учаскеде құрғақ шөп жанды. Тілсіз жау төтенше жағдайлар департаменті құрылымдарының күшімен ауыздықталған. Айта кеткен жөн, көршілес Ресей мемлекетінен шекарада тұрған өрт Шыңғырлау ауданы үшін қауіп көзі болып отыр. Бүгінгі таңда барлық күш осы қызыл жалынның бетін қайтаруға бағытталған. Жай істе болады жазда. Содан кейін мына жақты шамынды жерлері, мына Федотов деген жерлер. Федотов мына көріп тұрсыңдар, оны енді дейтін, ол жерлер өртеніп кетсе, сонда күзде дейтін шамын шөпте қалмайды ғой. Көріп тұрсыңдар ма? Сол үшін ғой біздер дейтін, бұның барлығын сөндіріп, негізінде енді бірталай айтқанда енді еңбек қой. Оны дейтін мына ауыл округінің әкімшіліктері өздері басқарып, соны сөндіріп жатыр, сол үшін оларға алғыс білдіріп, рахмет айтқым келеді. Карантиндік шектеулердің біртіндеп жеңілдеуіне байланысты тұрғындардың табиғат аясындағы сейілі көбейген. Осы орайда тілсіз жаудың алдын алуға басымдық беріліпті. Дер кезінде уақытылы не істелмеген, сөндірмегендіктен осындайға тап болды. Енді жалпы ең басты өртті сөндірудің бір қалай айтқанда ең басты профилактикалық іс-шаралар керек дегенден ең басты өртті сөндіру емес енді оның болдырмауы профилактикалық іс-шаралар. Осы профилактикалық іс-шаралар кезінде бірлескен төтенше жағдай бөлімі, табиғат ресурстар бөлімі, орман қорғау қызметкерлерімен бірлесіп инспекция бірқатар іс-шаралар өткізді. Өңірде жыл басынан бері 3 орман, 1 дала өрті тіркелген болатын. Дала өрті өте қауіпті. Оның жалыны орман мен ауылдарды шарпуы мүмкін. Әсіресе желдің күшеюі өрттің өршуіне әсер етеді. Бүгінде облыс аумағында 8 орман шаруашылығы болса, олардың 5-еуінде арнайы мұнара бар. Қалған 3-еуінде жуырда бой көтермек. Ол үшін бюджеттен 15 миллион теңге бөлінген. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК РК телеарнасы. Елімізде төтенше жағдай кезінде енгізілген коммуналдық қызмет үшін 15 мың теңге көлеміндегі төлемақыны төлеу жалғасады. Бүгінде Орал қаласының өзінде 10600 өтініш келіп түссе, соның 10400-іне төлем мақұлданған. Екі ай көлемінде үстеме қалу үшін 109 нөміріне хабарласуға болады, немесе 15000.kz сайты арқылы өтініш беру мүмкіндігі бар. Төлемақы 7 санат бойынша қаралады. Бірінші, екінші, үшінші топ мүгедектері, екінші
Ұлтан соғысын ардагерлер, және Ұлтан соғысына теңестірілген тұлғалар, және көппала отбасылар, мүгедек баланы тәрбиелеуші отбасылар, жалғызбасты зейнетақы алатын жалғызбасты зейнеткерлер, және ең төменгі зейнетақы алатын зейнеткерлер. Бүгінгі күннің жаңалықтар легі осындай болды. Сергей, сөз кезегі өзіңде. Спасибо, Еркебулан. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК 42. Дневной выпуск новостей. Депутат Мажилиса Мируэрт Казбекова предложила правительству рассмотреть возможность введения дополнительных карантинных мер на национальном уровне. По ее словам, к депутатам поступают жалобы об отказах в госпитализации больных и нехватку средств защиты для самих медработников. Мажилисвумен полагает, что Минздрав и Акимат плохо борются с COVID. И это несмотря на выделение 125 миллиардов тенге из денег налогоплательщиков. Фракция Акжола просит организовать санитарный поезд для тестирования жителей удаленных населенных пунктов. В Казахстане ковид дошел до высших эшелонов власти. Сегодня стало известно о заражении спикера Нижней палаты парламента Нурлана Нигматуллина. Пленарку за него проводил его зам. В политической иерархии Казахстана спикер Мажилиса считается четвертой по значимости фигурой после лидера нации. Как сообщила пресс-служба парламента, у Нигматуллина бессимптомная форма, поэтому его не положили в больницу. Похоже, он заразился от главы Минздрава Биртанова, который сейчас лечится в больнице от пневмонии. Как сообщается, и Биртанов, и Нигматуллин соблюдали все меры предосторожности, но все равно заболели. Как заметили депутаты, после снятия ограничений произошел резкий рост заражений и смертности от COVID. Поступают жалобы об отказах в госпитализации, невыполнении процедур в переполненных провизорных центрах, нехватку средств защиты для медработников. Заверение Минздрава о том, что все в среднем по стране мест в клиниках и защитной экипировки хватает, вызывает только критику. Потому что чиновники ссылаются на статистику, а люди сталкиваются с конкретными ситуациями. Но это наши граждане, которых государство обязано защищать. Больше всего жалоб на нехватку тестов на коронавирус, даже несмотря на их цену в 15 тысяч тенге. При том, что многие выживают без доходов уже 3 месяца. Даже в Нур-Султане очередь на сдачу теста нужно занимать за 2 дня. Результаты выдаются не своевременно. У врачей по-прежнему нет ни вакцины, ни лечения от COVID. Но есть и хорошие новости. Мы многому научились после первой волны. Если возникнет новый всплеск, мы будем лучше подготовлены, говорят медики. Сейчас COVID пытаются лечить препаратами, которые обычно используют против СПИДа. Также в схему лечения добавляют лекарства, которые стимулируют иммунную защиту. Мажилисвумен Казбекова полагает, что Минздрав и Акимат плохо борются с COVID. И это несмотря на выделение больших денег из бюджета. Эти тенденции показывают, что организация противодействия коронавируса Минздравом и Акиматами недостаточна, несмотря на выделение гигантских средств из бюджета и опыт первых месяцев. В этой связи фракция Ак-Жол просит принять срочные меры по госпитализации всех симптомных зараженных коронавирусом, при необходимости организовав санитарный поезд для тестирования жителей удаленных сел и эвакуации больных в клиники. Обеспечить тестами населения, в том числе бесплатно малообеспеченных. Рассмотреть возможность введения дополнительных карантинных мер на национальном уровне. Как говорил ранее глава Минздрава Биртанов, карантин очень эффективен, но дорого обходится. Если мы дальше будем применять карантин, нам не на что будет лечить других больных осенью, полагает чиновник. Напомним, власти сообщили, что осенью ожидается вторая волна. Боржан Шаяхмет Ахмедяр Ильясов, столичное бюро ТДК 42. Коронавирус разгуливает по стране, однако небольшой процент населения отказываются слушать специалистов и пренебрегают санитарными правилами, что приводит к увеличению числа зараженных. Вторая волна коронавируса. Вот что может быть, по словам медиков, если несерьезно относиться к сложившейся ситуации. А это значит, что снова карантин, самоизоляция, закрытие объектов торговли и оказания услуг. А возможно, снова режим ЧП. Меры ограничений все еще действуют на территории области, только это никак не помогает снизить статистику заболеваемости. Обстановка, можно сказать, ухудшается. Регистрация коронавирусных инфекций у нас увеличивается. Значит, увеличивается количество бессимптомных форм заболевания. То есть человек, значит, клинически никаких проявлений нету. Он даже не чувствует ни температуры, не повышается, ни насморка, ни кашля. Да?
Эти пациенты у нас выявляются при обследование, как контактные. Коронавирус выявляют посредством теста. Их закупили в Китае и России. Если человек с симптомами обращается к участковому врачу, тест сделают бесплатно. Так как симптомы очень похожи на простуду, анализ можно сдать на платной основе. Правда, стоимость ударит по карману. Цена доходит до 16 тысяч тенге. Ранее мы связывали увеличение роста с завозными случаями, то есть это с Российской Федерации или тоже Атырауской области, то на сегодняшний день уже превалирует более 60%. Это уже контактный случай. Это говорит о том, что населению уже надо задуматься и соблюдать все правила ограничительных мероприятий. В сутки проводится в лаборатории около 600 исследований. На сегодняшний день уже было проведено порядка более 25 тысяч исследований. В день на станцию скорой помощи поступает около 800 вызовов. Часть из них из районов. К пациентам с подозрением на ковид едут в защитных костюмах. Если пациенты действительно с температурой и признаки соответственно соответствуют и могут сказать, что они контакт тоже не исключают. В таких случаях мы бригаду одеваем в сись костюме и отправляем на вызова. Мы практически стараемся каждый такой с температурой вызова в костюме. И сейчас на сегодняшний день все 22 бригады по городу, 17 бригад по селу обеспечены сись костюмами. Логика у людей самая обычная. Никто из моих знакомых не заболел, значит, коронавируса нет. Тем не менее, правил стараются придерживаться. Хотя, конечно, не все. Я не верю, что коронавирус есть. А почему? Ну, какой-то есть, но степень, но не такой пандемии, чтобы. Но она будет, протекает, как грипп все. Ну, я не сказала бы, что она такой коварной пандемии. А маски, вот что-нибудь, руки обрабатываете? Ну, маску носим, конечно, на работе. Ага. Маску носим, вот. Сколько мои окружающие, мои коллективы, никто не болел пока. Ну, не знаю, есть, нет, но все равно надо верить, раз так пишут. Думаем, да? Что, наверное, есть, может, какая-то часть доли, а может, кто его знает. Так что, ну, соблюдать соблюдаем. Ходим, маску одеваем, руки с собой носим, все делаем. Понятно. Положим, боимся, спасибо. Боимся. По состоянию на 17 июня в области зарегистрировано 6 летальных случаев от ковид. Верить или нет в коронавирус – дело каждого, но к правилам необходимо привыкать и соблюдать их. Ведь не зря же министр здравоохранения заявлял, что населению нужно научиться жить в условиях постоянного карантина. Олег Великий, Мирбулат Джигапаров, Александр Грабарев, телеканал ТДК-42. 7 грузовых машин с мобильными телефонами, планшетами и медицинскими масками задержали на посту СРМ при попытке вывести весь товар в Россию. Когда специалисты стали изучать документы, было установлено, что электронные счета фактуры отправителя отсутствуют в информационной системе. Это значит, что отправитель хотел скрыть полученные доходы и не платить налог. Общая стоимость товара при предварительном подсчете составила более 92 миллионов тенге. Материалы по данному факту переданы в ДР по ЗКО для принятия процессуального решения в соответствии с законодательством РК. Аналогичные факты были установлены в мае текущего года. На пункте пропуска СРМ были задержаны 14 грузовых машин с поддельными счетами и фактурами на общую стоимость груза более 1 миллиарда тенге. В этом году аграрии Западно-Казахстанской области надеются на хороший урожай. Этому способствовали дожди, которые увлажнили почву во время посевной кампании. Сейчас она уже завершена. План по посевам выполнен на 105%. Об этом сообщили в Управлении сельского хозяйства. На поддержку агропромышленного комплекса было выделено более 1 миллиарда тенге. Посевная площадь составила более 539 тысяч гектаров, в том числе 148 800 яровых зерновых культур, 118 500 гектаров это масличные культуры, 36 тысяч гектаров кормовые культуры и 9300 гектаров картофель и овощебахчевые культуры. Сотрудники департамента по чрезвычайным ситуациям обеспокоены ростом количества природных возгораний. Только за последние несколько дней в регионе произошло 5 фактов. Пожары регистрируются на территории сразу нескольких районов области. С 13 июня в регионе объявлен чрезвычайно высокий уровень пожарной опасности.
В департаменте по чрезвычайным ситуациям отметили, что сейчас после обильных дождей происходит самовозгорание сухой травы. Причем чаще всего это случается вдали от населенных пунктов. Тогда на помощь огнеборцам приходят добровольные пожарные дружины. За последнее время возгорания сухой травы происходили в Сырымском, Каратабинском, Таскалинском и Касталском районах. Начальник департамента по ЧС отметил, что в тушении огня приняли участие десятки людей. За последние 3 дня у нас прошло 5 фактов загорания сухой травы на площади более чем 2000 гектаров. Представляете, вот после вот этих обильных дождей более 2000, а до этого у нас почти 1700 было за весь период, с начала пожароопасного периода, за пожароопасного периода, то есть это с апреля месяца. Хотя, вы знаете, у нас весна была очень сухая, ранняя. В Управлении природных ресурсов и регулировании природопользования отметили, что их сотрудники также проводят большую работу по профилактике пожаров. Сейчас пожарные вышки оборудованы видеокамерами для мониторинга ситуации. Пожароопасный период осуществляется комплекс противопожарных профилактических мероприятий, таких как устройство новых минерализированных полос. В текущем году у нас при плане 227 километров уже установлено 155 километров. А также уходы за действующими минерализованными полосами при плане 10 370 километров у нас на сегодняшний день уже подготовлено 5631 километров. Помимо этого, у нас с начала года на природоохранную тематику идет активная пропаганда среди населения. Отметим, что сейчас люди стали активнее выезжать на природу. Это тоже грозит возникновением пожаров в лесах и степях. Сотрудники экстренных служб предупредили людей о штрафах за нарушение правил противопожарной безопасности. Роман Капняев, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, ТДК 42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.